2019 жылы Қызылжар арнайы экономикалық аймағын құру туралы шешім қабылданды. Жоба шеңберінде жасалған қосалқы аймақтардың біріне электротехникалық Аллегиум Электрик компаниясы орналасты. Болашақ трансформаторы зауытында жөндеу және құрылыс жұмыстары өткен жылы басталған болатын. Бүгінгі күні жұмыстар қаншалықты аяқталғаны туралы әріптесім баяндайды. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы 4 қосалқы аймаққа бөлінеді. Бірінші қосалқы аймақтың аумағы 15 гектар жер. Бұл жерде Аллегиум Электрик трансформаторлар жасайтын зауыт ашпақ. Бұл зауыт жылына 13 мың электротехникалық өнім шығарып, жасалған заттың 56% экспортқа жөнелтілетін болады. Осылайша облысқа 12 миллиард теңгеден аса инвестиция құйылып, 300 адамды тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз етпек. Айта кетейік, кәсіпорын ашыла салысымен жылына тек 3 мың электротехникалық жабдық шығара алатын болады. Уақыт өтегеле өнім саны өседі. 2020 жылдың маусым айынан басталды жаңа реконструкция жұмыстары. Бұл завод кезіндегі завод монолитражных двигателей совет үкіметінен алып кеткен завод. Реконструкция жасалды осы заводқа. Қойма жасалып атыр, әзір материалдарды сақтайтын. Қазіргі таңда осы маусым айына заводтың ашылуы күтілуде. Болашақ трансформатор зауытында жөндеу және құрылыс жұмыстары 2020 жылдың маусым айында басталды. Бүгінгі таңда 15 техника, 100-ден аса адам құрылыс жұмыстарына жұмылдырылды. Бұл зауыттың өндірісі электротехникалық құралдар болып есептеледі. Бұндай зауыт Қазақстан бойынша 3 қалада бар. Оның ішінде Шымкент, Орал, Кентау. Төртіншісі осы Петропавлда. Зауытты іске қосу жұмыстарына барлығы 10 миллиард теңгеден астам қаражат қажет. Бүгінде 7 миллиард теңге сомасына жұмыс істелді. Мемлекеттік бюджеттен бұл мақсатқа 2,3 миллиард бөлінді, 8 миллиард теңге демеуші тарапынан. Индира Ахатқызы, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.